Қобыланды батыр жыры екінші жалғасы. Достар, менің каналыма тіркеліп, пікір жазуды ұмытпаңыздар. Қаршығасы қолында, құмай тазы соңында. Естеміспен екеуі қонып жатса бір тауда. Намаз шамнан өткенде, құптан мезгіл жеткенде, құлағына батырдың бір дауыс кеп шулайды. Арғы астында сол таудың бұрқыраған бу шықты, шуылдаған шу шықты. Бұл не қылған дауыс деп Естемістен сұрайды. Айтпасына қоймайды. Сонда Естеміс сөйлейді. Сөйлегенде бүйдейді. Арғы астында бұл таудың қызыл бастың елі бар. Жасыл байтақ жері бар. Айдынды шалқар көлі бар. Көктім аймақ қаны бар. Неше мың сан жаны бар. Қанша жиған халқына көрсетіп тұрған сәні бар. Құртқа деген қызы бар, жұртына жиған назы бар. Ай астына аспанға құрды бақан қақтырып, алтын теңге аттырып, теңгені атып түсірген Құртқаны сұлу сол алар. Соның даусы бұл дауыс, көптен шыққан бұл хабар. Көңілің ауып, шырағым, бұған болма ынтызар. Шарға салып басыңды, бола көрме сен құмар. Қанша айтса Естеміс, барғысы келді баланың. Түсірем деп атып дәл, кәміл пірлер болса жар. Естеміс тағы сөйлейді. Қой, шырағым, жассың ғой, қабырғаң сенің қатқан жоқ, омыртқаң өсіп жеткен жоқ. Жіберуге қорқамын, тілімді алсаң, рұқсат жоқ. Барғанмен кезек келместі, баланы көзге ілместі. Бағып жатқан Құртқаны 45 кез қызыл ер, шырағым теңдік берместі. Отырып бұлар кеңесті, мінген аты ала еді, қылшық жүнді қара еді. Тоқтау салды Естеміс, жібергісі келмей баланы. Батаңды бер көке деп, алдын артын орады. Жат қыламын Естеке, жеті кәміл бабаны. Барғысы келіп батырдың тоқтамайды табаны. Естемісте еріңнің таусылғасын амалы. Батасын беріп қол жайып, жат қылады құданы. Үстіне сауыт кигізді, жанына байлап болатты, беліне садақ ілгізді, тапсырдым деп жалғызға амандасып жүргізді. Жүрегі таймай баланың ерлігін кәміл білгізді. Тобылды меңді торы атпен дөңгелентіп жөнелді. Атып жатқан жеріне іркілместен келеді. Келгендігін баланың көктім аймақ көреді. Айбатына сескеніп, баланы келген сынады. Қобыландыдай төрені қазақтың ері келді деп. Көктім аймақ патшасы кезекті бұған береді. Кәміл пірлер жебеді, қолына алып толғанып, қозы жауырын жебені ат үстінен шіреніп. Сонда тұрып тартады, кәміл пірлер сенгені, құрулы бақан басында, екі бөліп ұшырды ай астында теңгені. Құртқа көріп батырды, шашу шашып басына, бұралып келді қасына. Нұрына тойып төнгені, көзі көрмей өңгені, іздеген теңім келдің деп, патшаға салып жеңгені. Айтқан серттен қайта алмай, 30 күн ұдай тойын қып, көктім аймақ атасы, қыз Құртқаны бергені, аққа белін шешіпті, пайғамбар құда несіпті. Жұртын жиып той қылып, Құртқа сынды сұлуды, Қобыландыдай батырға берейін деп жатқанын 45 кез ес қызыл ер хабарын мұның есітті. Меніменен күресіп, жықса алар десіпті, ата тонын олжалап, аман қайтса жарар деп, өзінше желдей есіпті. Бетіне жан қаратпай, көңілі әбден өсіпті.